Шаршы алаңының шырайын келтірген бұрымды боксшыларымыз Астанада өткен әлем чемпионатын абыроймен аяқтады. Таланттардың ұстаханасына айналған Қазақ бокс мектебі бұл жолда талайды таңдай қақтырды. Елордадағы байрақты бәсекенің қорытындысы бойынша еліміздің әйелдер құрамасы медаль саны бойынша бейресми есепте көш бастап олимпиада ойындарына қатысуға мүмкіндік беретін екінші лицензияны иеленді. Боксшы қыздарымыздың ерен жетістігін Елдос Сапарғалиев баяндап береді. Әйелдер арасында бокстан өткен әлем чемпионатын Астана дәл осылай барлық сән салтанатымен жасады. Лицензиялық доданың біз үшін бәсі жоғары. Өйткені 4 жылдықтың басты бәсекесін әр қазақстандық бірінші кезекте бокссыз елестете алмайды. Сондықтан да болар намысқа тырысқан еліміздің ерлер құрамасы күні бұрын олимпиадаға тарихта тұңғыш рет толық құраммен жолдама алып қойды. Ендігі кезек бұрымды боксшыларға келді. Олимпиада тізіміне кеше ғана қосылған әйелдер боксына қызығушылық жоғары. Тіпті лицензиялық 3 салмақтың әрқайсында 60-қа жуық үміткер бар. Әлем чемпионатына дайындық әрине бізде жарты жыл бұрын айтылған болатын. Осында Астана қаласында әлем чемпионатына үлкен елдермен таласып жатырмыз деп, үлкен Россия, Қытай сияқты мемлекеттермен біз Қазақстан өзінің үлесін қосып, әлем чемпионатын өзіне алуға деген құқығын жеңіп алды. Әлемдік доданы қабылдау боксшылар үшін нағыз сынақ. Жанкүйерлер алдында жерге қарамас үшін ұлттық құрама Англия мен Италияда және Ресейде бірлескен оқу-жаттығу жиындарын өткізген. Нәтиже де жаман болған жоқ. Тарихта тұңғыш рет әйелдер арасында Назым Қызайбай екі дүркін әлем чемпион атанды. Сондай-ақ Астанада Ләззат Күнгебаева, Дина Жоламан, Валентина Хальзова да алтыннан алқа тақты. Ал Айжан Ходжабекова мен Жайна Шекербекова күміспен күптелді. Жайнаның күмісі алтынмен пара-пар. Себебі ол Рио-де-Жанейро қаласында өтетін олимпиаданың екінші жолдамасын қоржынға салды. Айтуынша, лицензиялық үш салмақта бәсекелестік өте жоғары. Әрине, бәсекелестік дәл сондай болады, бірақ мынау үш салмақта адам басқа салмақтарға қыздар көбірек, саны көбірек. Сондықтан да, бірақ әлем чемпионы болған екен барлығына бірдей жаңағыдай мақсат, бірдей көпшілік көрермендер келіп жатыр, қолдап жатыр. Көңілге өте керемет. Әйелдер арасындағы 9-шы әлем чемпионатында 4 алтын, 2 қола еншілеген Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте алпауыт Қытайдың алдын орап топ жарды. Қытайлық боксшылардың еншісінде 2 алтын, 2 күміс, 2 қола бар. Үздік үштікті түйіндеген ақш құрамасы 1 алтын, 1 күміс, 3 қола. Бұл нәтиже Қазақстан құрамасы үшін бұрын-соңды болмаған абсолюттік рекорд. Елдос Сапарғали, 24 KZ.